Баршаңызға сәлем. Word бағдарламасын үйренудің 3-ші бөлімін жалғастырамыз. Бүгінгі сабақта біз Word'тың ішіндегі вкладкаларды өтеміз. Яғни сол вкладканың ішінде біз бүгін қарастыратын тақырып ол главная вкладкасы. Главная вкладкасының ішінде біз текстті жазған кездегі тексттің стилін өзгерту, размерін өзгерту, немесе ара қашықтықтарын, границаларды барлық осындай параметрге жауап беретін инструменттер орналасқан. Бұл жерде бізде бірнеше раздел бар. Олар буфер обмена, шрифт, абзац, стиль және редактирование. Буфер обменамен біз сырттан басқа тексттерді әкеліп өзіміздің документтің ішіне салсақ болады. Мысалы интернеттен немесе басқа да ресурстардан бір жазылған мақалалардың арасынан тексттерді копировать етіп осы документтің ішіне салуға болады. Буфер дегеніміз ол компьютердің ішінде бізге бөлінетін бос орын, яғни память. Сол бос орынға біз кез келген текстті апарып қойсақ болады. Және сол жерден қалағанымызша сол тексттерді ала береміз. Мысалы, қазір біздің буферіміз пустой, яғни буфердің іші бос, ешқандай текст тұрған жоқ. Буферде текст бар ма жоқ па оны білу үшін буфер обменаның осы разделдің бұрышындағы мынау стрелканы басу керек. Осы стрелканы бассақ бізде буфер обмена деп сол жақтан терезе шығады кішкентай. Мына жерде жазылып тұр: буфер обмена пуст, чтобы добавить в него объект, скопируйте или вырежьте их дейді. Мысалы, егерде біз текст деген сөзді ерекшелеп аламыз, яғни ерекшелеу деген алдыңғы сабақта өткенбіз білесіздер. Қазір бізде текст ерекшеленіп тұрған жоқ. Мышканы басып тұрып, осыны тексттің барлығын жинап алсақ, ерекшеленеді. Яғни жан-жағына осындай сұр түс болады. Яғни бізде текст ерекшеленді. Енді текстті осылай выделить етіп, копировать деген параметрді басамыз. Міне, енді біздің текст деген сөзіміз буферге копировать етілді. Буферді жаба тұрамыз. Енді осы текст деген сөзді астына түсірсек болады. Бұл текст бізде буферде сақтаулы. Енді бізде мынандай вставить деген кнопка шығады. Егер осы вставитті басатын болсақ, біздің текст деген сөзіміз астына көшіріледі. Вставитті қалағанымызша бассақ болады, ол текст қойылып кете береді. Болмаса буферді қайтадан тазалап тастауға болады. Мысалы, қазір бізде буферде текст деген сөз бар. Егерде очистить все десек, бізде буфер тазаланды. Енді текст деген сөзді қоя алмаймыз. Жаңаға біздің кнопкамыз сұр түсті болып қалады. Өйткені бізде буферде ешқандай сөз жоқ. Сол үшін біз ешқандай сөзді қоя алмаймыз. Буферде бір ғана сөзбен емес, бірнеше көптеген сөйлемдермен де жұмыс істеуге болады. Мысалы, мынау жаңаға біздің жұмыс істеп жатқан документіміз, мына жерде басқа документ. Бұл жерде бір лекция жазылған. Мысалы, енді осы лекцияның ішінен сөздерді алып, өзіміздің документіміздің ішіне қойсақ болады. Тексттердің бәрін өшіріп тастаймыз. Енді бізге мынау операциялар, таңбалары, осы мына жерге дейінгі сөйлем керек. Осыны ерекшелеп алу керек. Мысалы, сөздің басынан бастап, аяғына дейін мышкамен жинап шығамыз. Енді бізде текст ерекшеленді. Яғни ерекшелеудің бірнеше способтары бар. Тексттің басынан бастап аяғына дейін апарсақ, бізде осылай выделить етіледі. Немесе документте осы парақтың сол жағына апарсақ, бізде мышкамыз оңға қарай қисайып қарайды. Мысалы, обычно бізде стрелка солға қарай қисайып тұрады, ал мына жерге апарсақ, бізде стрелка оңға қарай қисаяды. Енді операциялар таңбалары деген осы линиядан бастап астаға қарай түсіретін болсақ, бізде барлық тексттер осылай ерекшеленеді. Яғни бұл жерде мышка оң жаққа қарағанда осы қалаған жердің осы тұсты басатын болсақ, осы жерде тұрған бір ғана линия выделить етіледі. Мышканың тұсында тұрған линия осылай выделить етіледі. Мысалы, мына ішінде бос орын деген қатарды бір рет басатын болсақ, осы линия выделить етіледі. Яғни осылай сол жақты басып тұрып астаға түсірсек болады. Немесе сол тексттің басынан бастап аяғына дейін осылай жинасақ болады. Енді осы ерекшеленген сөйлемді бізге копировать етіп буферге сақтауымыз керек. Ол үшін біз жаңа мына жерде копировать деген мына жерде терезесі кішкентай болып тұрғаннан кейін көрінбей тұр. Біз осыны бассақ болады.
бұл қазір бізде буферге копировать етілді. Немесе сол ерекшеленген тексттің үстіне барып мышканың оң жақ батырмасын бассақ, бізде осындай кішкентай меню шығады. Осы жерден де бассақ болады. Мына мысалы копировать бастық. Енді бізде буферде сақталды текст. Енді өзіміздің документке өтеміз. Бір рет басамыз. Өзіміздің документте мынандай жанып өшіп тұратын курсор пайда болады. Енді осы жерге барып ставитті бассақ болады. Енді мына жаңағы біз копировать етілген текст өзіміздің документімізге орнатылды. Вставить етудің бірнеше түрі бар. Жоғарыда бұрышта тұрған вставитті, ол главныйдың ішінде орналасқан. Осы вставитті бассақ болады. Немесе осы жерге мышка курсорды апарып, мышканың оң жағын бассақ, мына жерде параметрі вставкеде 3 параметр тұрады осылай. Біріншісі текст біз копировать етіп алған кезде қандай еді стилі, тура сол стильде әкеп орнатады. Екіншісі ол стандартты стильмен қойылады. Яғни бұл жерде шрифт және тексттің орналасуы сәл басқаша болады. Одан кейін үшіншісі ол ешқандай тексттен барлық форматированиені алып тастайды, яғни курсив, жирный деген сияқты. Тек қана стандартный текст орнатылады. Бірінші сохранить исходное форматирование дегенді басамыз. Мына біз жаңа көшіріп алған текст, яғни осылай орнатылды. Кез келген текстті интернеттен, сайттардан, басқа да документтерден осылай алып келіп орнатсаңыздар болады. Сонымен копировать деген бізге түсінікті, яғни ол кез келген текстті немесе сөйлемді көшіріп әкеліп документке орнату. Мысалы, осы операциялық таңбалар деген сөзді копировать етіп алып мына жерге орнататын болсақ, бұл текстті көшіріп осы жерге орнатты. Ал енді бізге сол копировать сияқты выразить деген параметр бар. Ол параметр копировайттың үстінде орналасқан, выразить, яғни қайшының суреті бар. Выразить дегеніміз, міне осы жерде тұрған текстті, выразитті бассақ, орнынан қиып алып, яғни басқа жерге орнатады. Мысалы, бізде операциялық таңбалар деген жаңа жоғарыда тұрған еді, сол жерден қиып алып, мына жерге әкеп орнатты. Выразить етудің бірнеше спосоптары бар. Яғни жаңаға көрген бірінші способ осы жоғарыда тұрған қайшының суреті бар. Осы жерден бассақ болады. Ол главныйдың ішінде болады. Мысалы, кейде жаңа қолданушыға түсініксіз болуы мүмкін. Сіз басқа вкладкада қалып кетсеңіз, жоғарыдан таппай қалуыңыз мүмкін. Мысалы, ссылки немесе рассылки деген кезде бізде басқа знактар шығады. Сол үшін ол жаңағы нәрселер бізде главныйдың ішінде орналасқан. Яғни выразить осы жерде текст ерекшелеп аламыз, выразитті басамыз. Енді ол біздің буферге көшірілді. Енді ол текстті кез келген жерге орната берсек болады. Немесе сол тексттің үстінен бассаңыздар, жаңағы кішкентай меню шығады. Осы жерде выразитті бассаңыздар, тоже сол сияқты текстті тұрған жерден қиып алады. Және басқа жерге орнатсақ болады. Немесе жаңағыдай керек емес сөздерді осылай алып тастасақ болады. Бірақ ол тексттерді өшіруде выразитті қолданудың қажеті жоқ. Бізге керек емес тексттерді ерекшелеп алып, клавиатурада delete немесе backspace кнопкасын бассақ, текст өшіріледі. Яғни ол жерден текст алып тастауға болады. Мысалы, астында бізге қайталанып тұрған сөйлем керек емес, барлығын жинаймыз да backspace немесе delete кнопкасын пернетақтадан басамыз. Яғни ол сөз өшіп кетеді сол жерден. Келесі раздел ол бізде шрифт разделі. Шрифт разделінде біз ең көп қолданылатын инструменттер орналасқан. Ол жерде тексттің түсін өзгерту, немесе көлемін өзгерту, орналасу, ара қашықтықтар, яғни барлығына жауап беретін инструменттер бар. Бізде жаңадан документ создать еткен кезде ол жерде стандартты параметрлер беріледі. Бұл жерде міндетті түрде калибри және размер 11-ші тексттің размері орналасады. Мысалы, мына жерде қазір бізде обычный текст бар. Сол обычный параметрлермен жазылған текст.
Енді бізге осы сөйлемді стильдерін беріп, орналасуларын барлығын параметрлерін беруіміз керек. Бізде документ жазу үшін осы Қазақстанда Times New Roman шрифті қолданылады. Барлық документтер сол шрифтте жазылады. Ол шрифтті таңдау үшін осы шрифттің ішінен мұны төменге қараған стрелкасын бассақ, бізде осы жерден барлық шрифттар шығады. Мына жерде Times New Roman деп жазылып тұр. Сіздер егерде документті жаңадан Word'ты жаңадан орнатқан немесе документті енді создать етіп жатсаңыздар, Times New Roman бұл жерде тұрмауы мүмкін. Ол үшін астыға қарай түсеміз. Бұл жерде барлық шрифттар алфавитный порядок бойынша орналасқан. Яғни Т әріпіне дейін барсаңыздар, осы жерде тұрады Times New Roman деп. Немесе осы шрифттің өзіне мына жерде бір рет басып, осылай ерекшелеп, осылай тексттің өзін тиіміз деп жазсаңыздар, өзі шығады Times New Roman деп. Яғни соны таңдаймыз. Осылай тауып алуға болады. Бір рет таңдасаңыздар, кейін недавно использующиеся файлы деген жерде сол Times New Roman шрифті осы жерде сіздерде шығып тұрады. Енді біз осы текстке сол шрифтті беруіміз керек. Ол үшін текстті ерекшелеп аламыз. Мына жерден шрифттарды ашамыз және Times New Roman'ды таңдаймыз. Міне, бізде тексттің шрифті өзгерді. Енді тексттің көлемін өзгерту керек. Ол үшін тағы да текстті выделить етеміз және мына жерде 11 дегеннің стрелкасын басамыз. Осы жерден қалаған размерді таңдап алсақ болады. Мысалы 8-ден бастап 72-ге дейін. Ең кішкентайы 8, яғни сонымен кете береді. Мына жерде 36-48-ге барсақ, ол жерде біздің әріптер үлкен болып кетеді и бірнеше параққа дейін созылып кетеді. Бұл жерде біз көбінесе документ жазған кезде 12 немесе 14 размері беріледі. Стандартты түрде негізі ең көп қолданылатын размер ол 12-ші шрифт. Осы жерден 12-ші шрифтті таңдаймыз. Немесе сол размердің көлемнің қасында А жоғарыға қарай стрелкасы бар, А немесе төмен қарай стрелкасы бар. Увеличить размер шрифта, уменьшить размер шрифта. Яғни осы жерден бассақ, бұл біртіндеп үлкейе береді. Басқан сайын жаңадай өзі үлкейіп отырады. Ал мынау уменьшить размер шрифтаны бассақ, біз осы кнопканы басқан сайын бізде текстіміздің көлемі кішірейе береді. Осылай біз өзімізге керекті шрифтті осы списоктың арасынан таңдап алсақ болады, немесе мына жерде үлкейту, кішірейту арқылы өзімізге керек ыңғайлы размерді қойсақ болады. Келесі, енді біз мысалы мынау тақырыпты ерекшелеп қоюымыз керек. Өйткені біздің тақырыбымызда тура астындағы текстпен сәйкес бірдей болып тұр. Сол үшін біздің тақырыбымыз мынау кәдімгі сөйлемнің өзінен ерекше болып тұру керек. Бұл сөзді размерін 14 қылып үлкейтеміз және де бұған жирный шрифтін береміз. Мына жерде жирный деген ол бізде Ж деп жазылып тұрады. Полу жирный. Жирный дегеніміз текстті қалыңдату. Мысалы, қазір бізде ешқандай жирный курсив немесе сондай параметр беріліп тұрған жоқ. Егер жирныйдың үстінен бір рет басатын болсақ, міне оның жаны ерекшеленіп тұр. Значит, біздің текстімізге жирный параметрі берілді. Яғни, міне ол басқа тексттерге қарағанда қалыңдады. Енді біз бұл текстті ортаға орналастыруымыз керек. Ортаға орналастыру үшін мына жерде тұрған выравнение по левому краю, по центру, по правому краю деген осы параметрдің үшеуінің ортасындағысын таңдауымыз керек. Яғни ол біздің текст ортада тұру керек деген сөз. Ол үшін жаңаға текстті выделить етіп аламыз, ерекшелеп және по центруды басамыз. Сол кезде біздің текстіміз ортада орналасады. Тақырыпты дұрыстадық. Енді тақырып пен біздің сөйлеміміздің арасы алшақ болу керек. Ол үшін осы операциялар таңбаларын таңдаймыз. Мына жерде интервал деген параметр бар. Интервалды ашамыз. Осы жерде 1 немесе 1,115 немесе 1,5, 2 деген бар. Осы жерден 1,5-ды таңдаймыз. Тақырып пен сөйлемнің арасы ашық.
арасында осындай бос орын қалады. Енді біз сөйлемімізге абзац қоюымыз керек. Тексттің басында абзац болу керек. Ол бірінші сабағымызда өткенбіз біз пернетақтадағы кнопкаларды. Сол жерде тап деген кнопка бар. Сөйлемнің басына курсорды апарып қойып, сол тап деген кнопканы басамыз. Сол кезде бізде бос орын қалады, яғни абзац қалады. Енді біздің текстіміздің сол жағы бірдей болып тұрды, бірақ оң жағы әртүрлі болып тұр. Ол дегеніміз бізде текст выравнение по левому краю параметрінде тұр. Яғни мына жерде мынау знактың өзі көрсетіп тұр. Сол жағы тексті, оң жағы әртүрлі болып тұр. Ал егер қазір біз по центруды басатын болсақ, онда біздің тексттеріміздің бәрі центрге орналасады. Яғни ол тексттердің екі оң жағы да, сол жағы да әртүрлі болады. Ал по правому краю десек, онда бізде тексттің оң жағы текстеледі, бірақ сол жағы әртүрлі болып тұрады. Бірақ бұл жерде бізге мынау выравнять по ширине деген керек. Осы знакты басамыз, яғни біздің текстіміздің сол жағы да, оң жағы да біркелкі болып орнатылады. Ол параметрлерді бір-бірінен ажырату қиын емес. Міне знактың өзіне қарасаңыздар, біріншісі сол жағы тегіс, оң жағы әртүрлі болып тұр. Екіншісі по центру, барлық текст ортаға қарай сығыстырылады. Ал үшіншісі оң жағы тегіс, сол жағы әртүрлі болып тұр. Ал төртіншісі сол жағы да, оң жағы да тегіс болып тұр. Яғни осыған қарап ажырата берсеңіздер болады. Келесі енді бізде текстке, мысалы мынау текстке бізге курсив стилін беру керек. Курсив дегеніміз ол мына жерде К деген знак, оны бассақ бізде текстіміз сәл қисайып жазылады. Яғни осы курсив шрифті. Кез келген текстті выделить етіп, курсивті бассақ, ол осылай қисайып орны ерекшеленеді. Яғни осы тексттің өзін бассақ, значит бұл текстте курсив шрифті бар. Ал біз жаңа тақырыпқа жирный шрифтін бердік. Яғни тақырыпта бассақ, ол бізде жирный жанып тұрады. Ал астындағыны бассақ, ол бізде курсив жанып тұрады. Немесе осы сөзге барлық шрифті бере-беруге болады. Курсив және жирный. Бұл текст бізде қалың және қисайып жазылады. Немесе нижнее подчеркивание берсек, қалың жазылып, қисайып, асты сызылады. Үш стильді бірден берсек те болады, немесе екеуін берсек те болады. Әртүрлі комбинацияны осылай жаза беруге болады. Бірақ мына жерден жаңағы жирный мен нижнее подчеркиваниені алып тастаймыз. Енді кез келген тексттің астын сызу керек. Яғни мынау бинарлы деген сөзді таңдаймыз. Осы бинарлы деген сөзді таңдап, мына жерде нижнее подчеркиваниені бассақ, онда ол сөздің асты сызылады. Яғни подчеркивание деген кез келген тексттің астын сызу. Келесі оның қасындағы мынау А, Б, С және ортасында сызықшасы бар, ол зачеркнутый деген. Бізде мысалы кейбір сөздердің арасында бір түсінікті болу үшін, мысалы мынау сөзді сызып тастасақ болады ортасынан. Үстінен басамыз абысының, ол сөз, яғни ортасына сызылады. Келесі оның қасында тұрған X астында 2. Ол химиялық формулаларды жазуда көп қолданылады. Мысалы химиядағы судың формуласын еске түсіріп көрейік. Ол H2O. Мысалы H2O сөзінің, мысалы оның ортасында тұрған 2-ні ерекшелеп аламыз да, осы X астындағы 2-ні басамыз, онда бізде формула кәдімгі химиялық формула ұқсап жазылады. Яғни H2O. Ал оның қасында тұрған X жоғарыда 2, ол математикадағы квадраттарды жазуға болады. Мысалы X квадрат. Яғни мына жерде X 2 болып тұр қазір бізде. Сол 2-нің өзін ерекшелеп аламыз да, X жоғарыдағы 2-ні бассақ, онда бізде X квадрат болады. Немесе, мысалы 4-тің квадраты. Так, мынаны өшіріп тастаймыз. Так, 4-тің квадраты. Ол 2-ні ерекшелеп аламыз да, жоғарыға қоямыз.
Так, енді қазір бізде ендігі жазатын нәрселеріміздің барлығы осылай кішкентай болып жоғарыға жазылып кетеді. Квадратты жазып болған соң осы x жоғарыдағы 2-ні қайттан басамыз. Қазір бұл қосылып тұр. Үстінен бір рет бассақ ол өшеді. Бұл енді кәдімгі обычный текстпен жаза берсек болады. Енді тең мысалы 16. 4-тің квадраты 16. Осылай жаза берсек болады. Келесі бізде мынандай көк түсті болып тұр. Бұл текстовый эффекты оформление дегеніміз. Мысалы тақырыпты немесе кез келген текстті таңдап, осы жерде мынау төменге қараған стрелкасын бассақ, мына жерде бізде бірнеше стиль шығады. Мысалы осының арасынан кез келген стильді таңдап алсақ болады. Мына жерде тень, отражение, подсветка деген көптеген параметрлері бар. Бұл стильді кейінгі сабақтарда өтеміз. Қазірше осы стилін өзгертуге болатынын біліп алыңыздар. Кез келген мысалы мынаны таңдап қойсақ болады. Бұл жерде бізде стиль басқаша болып өзгереді. Келесі оның қасында тұрған маркер. Мысалы біз лекция жазғанда кейбір маңызды сөздерді маркермен бояп қоямыз, әртүрлі түстермен. Сол сияқты бұл жерде өзінің бірнеше түстері бар. Сары, жасыл, яғни көк, розовый деген түстер. Осыны қарасам, мысалы қазір бізде маркердің түсі сары түсте тұр. Ол маркерді бір рет басамыз да, енді мына жерден кез келген сөзді таңдап алсақ болады. Мысалы мынау құрамындағы деген, басынан бастап құрамындағы деген сөзді жинап алсақ, ол сөз маркермен боялады. Мысалы мына жерден кез келген H2O деген сөзді выделить етіп аламыз. Немесе мынау сөзді, мысалы кез келген сөздерді осылай ерекшелеп алсақ, ол маркерге боялады. Түсін басқа түске өзгертіп, мысалы жасылды таңдаймыз. Енді біздің маркеріміздің түсі жасыл болды. Мысалы мынау текстті выделить етіп аламыз. Осы маркердің түсі жасыл түсі осыған берілді. Кез келген текстті осылай алып ерекшелеп аламыз. Сол ерекшелеген сөзіміздің түсі өзгереді. Қазір бізде маркер қосылып тұр. Маркерді өшіріп тастаймыз. Болды. Енді маркер қойылмайды, кәдімгідей курсор қойылады әр жерге. Маркерді қоссақ, кез келген сөздің түсін өзгертеміз. Енді маркерді алып тастау үшін үстінен қайтадан бір рет басамыз. Бұл маркер текстің жаңағыдай шетіндегі, артындағы задний фонның түстерін өзгертеді. Енді только тексттің түсін өзгерту керек. Ол үшін мына жерде астындағы цветі қызыл болып тұр, яғни цвет шрифта деген. Осыны таңдап тексттердің түсін өзгертуге болады. Мысалы мынау жүктеу деген сөзді ерекшелеп алып, осыны бассақ, бізде түсі қызыл болып өзгереді. Кез келген сөзді осылай ерекшелеп аламыз да, мына жерден басқа түсті таңдасақ болады. Мысалы көптеген түстер бар. Мысалы сарыны басатын болсақ, біздің текстіміздің түсі сары болып өзгеріп кетті. Мысалы мынау сөзді таңдаймыз да, мына жерден енді басқа түсті таңдаймыз. Мысалы жасыл түсті таңдасақ, бізде текстіміздің түсі жасыл болады. Яғни осылай кез келген тексттің түсін кез келген түске өзгерте беруге болады. Ол бізде бұл жерде цвет шрифта. Келесі бізде регистр. Верхний регистр немесе нижний регистр. Верхний және нижний регистр дегеніміз ол бас әріппен немесе кішкентай әріппен жазылуы. Верхний регистр дегеніміз ол бізде мысалы бас әріппен жазылған бұл верхний регистр. Ал нижний регистр дегеніміз ол кішкентай әріппен жазылған Мысалы және верхний регистр және кіші регистр. Енді мысалы бізде мынау операциялар таңбалары деген текстті таңдап алсақ, мына жерде регистрді басатын болсақ, как в предложениях деген, ол бізде басындағы әріпі үлкен әріппен, қалғандары кішкентай әріппен жазылады. Ал все строчные десек, бізде барлығы кішкентай әріппен жазылады. Мысалы осыны таңдасақ, міне бізде басындағы о үлкен еді, енді кішкентай болып кетті.
Ал астындағы все прописные деп басатын болсақ, барлық әріптер үлкен әріппен болып кетеді. Немесе оның астындағы начинать с прописныхты басатын болсақ, ол уже біздегі жаңа қайтадан артқа қайтарамыз, үлкен әріптен басталып, қалғандары кішкентай болу керек. Немесе оның астындағы изменить регистр дегеніміз, ол кішкентай әріптен басталып, бас әріптермен аяқталады. Яғни әр сөздің бас әрпі кішкентай регистрмен жазылады. Бұл кейде кездесуі мүмкін, бірақ та сонда да біліп жүріңіздер. Оны қайттан жаңағыдай артқа қайтару үшін как в предложениях-та таңдаймыз. Сол кезде мына операциялар таңдаулары болып өзгерді. Енді мынау текстегі барлық боялған түстерді алып тастау үшін бұл жерде бізде маркер бар, және одан кейін тексттің түсі өзгертілген. Барлық текстті жинаймыз. Енді маркерді таңдаймыз да нет цвета деген таңдаймыз. Бізде барлық маркерлер алып тасталынды. Енді тексттің түстері қалып кетті. Тағы да қайтадан сөйлемді ерекшелейміз. Және мына жерде тексттің түсін өзгертетінді басамыз да авто дегенді басамыз. Сол кезде бізде барлық тексттер қайтадан артқа қайтарылады. Өзінің жаңағы маркермен берілген, және де тексттің өзінің түсі берілген түстердің барлығы алынып тасталынды. Келесі бізде очистить все форматирование. Ол знак мына жерде А астында өшіргіштің суреті бар. Ол параметр текстке берілген барлық стильді алып тастайды. Мысалы, мынау біздің операциялар таңбалары деген сөзді ерекшелеп алып, ал осы очистить все форматированияны басатын болсақ, бұл сөзге берілген барлық шрифтті, размерді, қай жерде орналасуы, немесе түсінің өзгеруі, стильдерін барлығын алып тастайды. Только тексттің өзін қалдырып, стильдерінің бәрін өшіріп тастайды. Яғни бір сөзді емес, барлық сөйлемді таңдап алып, очистить все форматированияны басатын болсақ, ол сөзге берілген стильдердің барлығын алып тастайды. Мына жаңағы біздің тақырыбымызға берілген стильдердің бәрі қайттан стандартты параметрлер берілді. Калибри, 11 размер, осылай қара түс, қай жерде орналасуы барлығы берілді. Қайтадан өзінің орнына қойып шығамыз. Times New Roman. Бізде бұл 14 размер болған еді, және по центру одан кейін жирный шрифт бар еді. Интервал бізде 1,5. Осылай қайтадан артқа қайтарамыз. Келесі параметр ол бізде тізім немесе список, яғни списокпен жұмыс жасау. Мен мына жерде жаңа сөз қостым. Бұл жерде дербес компьютер құрылғылары, олар жүйелік блок, монитор, пернетақта, тышқан және динамик. Енді бізге осы мынау жүйелік блок, монитор 5 құрылғыны астына түсіріп, список ретінде жазу керек. Мысалы, Enter'ді басамыз, астына түсіреміз. Так, мониторды астына, пернетақтаны астына, яғни барлық сөздерді бірінің астына бірін түсіріп шығамыз. Енді бізге осы жүйелік блоктан бастап динамикке дейін ерекшелеп аламыз. Енді осыны жоғарыда мына жерде бізде маркері және нумерация деген екі список бар. Маркері дегенді бассақ, яғни ол жерде әр сөздің басында осындай домалақ знак пайда болады. Яғни бұл бізде список екенін көрсетеді. Ал егер нумерацияны басатын болсақ, онда біздің списогіміз сан бойынша тұрады. Яғни 1-ші, 2-ші, 3-ші, 4-ші, 5-ші. Осылай кез келген списокты алып, осы жоғарыдағын бассақ, өзі беріледі. Мысалы 1, 2, 3, 4, 5 деп қолмен жазып шықпаймыз, ол автоматты түрде беріледі. Егер сіздерде осы сияқты 10 немесе 20 список болатын болса, оның бәрін қолмен жазып шығудың қажеті жоқ. Яғни осы жоғарыда тұрған нумерацияны бір рет бассақ, барлығына автоматически осылай номер қойылып шығады. Осы жоғарыға қарасаңыздар, бірінші параметрде ол осындай домалақ болып тұр. Ол значит, біздің списоктың алдында жаңағыдай домалақ болып тұрады. Немесе екіншісі ол сандар болып тұрады. Осымен біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Бүгін біз тексттің стильдерін қалай өзгерту керектігін үйрендік. Яғни бүгін главный вкладкасының ішіндегі инструменттерді өттік. Бұл жерде кейбір инструменттер және де көптеген параметрлер айтылмай қалды. Ол келесі сабақтарда міндетті түрде айтылады. Себебі оны айтқанымен сіздерге түсініксіз болуы мүмкін. Ол үшін соған қатысты тапсырмаларды орындау керек. Сол кезде оны міндетті түрде өтетін боламыз.
Сонымен біз бүгінгі сабағымызда осы қарапайым тексттің стильдерін өзгерту арқылы осындай әдемі көлемдегі текстке қол жеткіздік. Осы біздің бүгінгі жұмысымыздың нәтижесі. Каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Видео ұнаса лайк басып комментарий қалдырыңыздар. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.